Армысыздар, басты ақпарат қарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Қордай ауданында соңғы бірнеше күнде 140-тан астам адамға медициналық көмек көрсетілді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысынан кейін тілшілер алдына шыққан Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, өртеніп кеткен үйлер мен сауда нысандарын қалпына келтіруге құрылыс компаниялар мен кәсіпкерлер тартылады. Сондай ол қазір аймақтағы ахуал толық бақылауда деді. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, мен осы мынау Жамбыл облысы Қордай ауданындағы болған жағдайға байланысты құрылған комиссияның төрағасы болып қалам, сонымен ары қарай жұмыс жалғастырамыз. Шешетін мемлекет басшысы осындай шешім қабылданғаннан кейін мен оны орындауға міндеттімін. Енді кезінде министр болсам, қазір енді әкім болып осы таңдағы Жамбылдағы алған оқиғаларды тезірек жоюға жұмыс жасаймыз. Жамбыл облысы Қордай ауданында төтенше жағдай кезінде бүлінген үйлердің қалдықтарын тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Келген шығын көлемі де есептелуде. Бүгінгі күнде жергілікті әкімдікке үйлері бүлінген, он шақты отбасы өтемақы алу үшін өтініш берген. Дәл қазір тілшіміз Руслан Бақытбекұлы байланыста. Руслан, дәл қазір қандай жұмыстар жүріп жатыр? Жалпы жағдай қандай? Марал, біз қазір Масаншы ауылында тұрмыз. Дәл осы біз тұрған Мәңгілік ел көшесі ең қатты зақым келген көшелердің бірі. Мынау ғимараттарға, сауда орындарына, жалпы мынау үйлердің терезелері көбірек қираған. Осы жерде ең, былайша айтқанда қарапайым сөзбен, қатты зақым келген осы жерде. Енді біздегі бар мәлімет бойынша бүгінгі күнге дейін 11 коммерциялық нысан, 36 тұрғын үй өртенген және 40-қа жуық тұрғын үйлердің терезелері қираған көрінеді. Қазір енді осы жолдардың барлығы қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Тазалау жұмыстары бірінші кезекте, өйткені мынау жүріп тұру үшін, мына техниканың жүріп тұру үшін мына жолдың бәрі таза болуы тиіс. Сондықтан қазір бұл бағытта 4 ауданнан арнайы техника мен адамдар жұмылдырылған. Жалпы 30 техника, 125 адам жұмыс істеп жатыр. Мұнда Шу ауданы, Тұрар Рысқұлов, Меркі, жергілікті Қордай ауданы және Шу ауданынан жұмысшылар келген. Қазір міне көріп тұрғандарыңыздай қызу жұмыс жүріп жатыр. Саламатсыз ба? Сіз осы жердің мынау жетекші сияқтысыз ғой, жұмысшы топтың? Қордай ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің бас маманы боламын. Аты жөніңіз? Еркін Сарбағыш. Бүгінгі күнгі көшелер, осы ауылдың көшелері тазаланып, қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды, жұмыстар жүргізілді. Бүгінгі күнге дейін қанша ауланы тазаладыңыздар? Бүгінгі күнге дейін 100 тоннаға шама күл қоқыс тастандырлар шығарылды. Тағы да аға, енді мынау жол үйлерді тазалауда біраз қандай да бір мәселелер бар ма? Мысалы мына қараңыз, келіңіз былайырақ көрсетейікші. Мынандай кейбір қарасақ, жолдың бәрі таза, көшелердің бәрі, бірақ мынандай шатырлар немесе бір қандай да бір құралдар жатқан сияқты. Бұл не себепті бұны тазаламай кетіп жатсыздар? Неге тек қана үйінділер тазартылуда? Өйткені тұрғын иелері рұқсат бермей жатыр. Өйткені осылар тазалап кеткеннен кейін компенсация төленбей қалады деп қорқу нелері жүріп жатыр. Яғни санақ жұмыстары жүргізілгеннен кейін барып тазалауға рұқсат береміз деп отыр ғой. Санақ жұмыстары жүргізілгеннен кейін, бағалау жұмыстары жүргізілгеннен кейін, содан кейін только бүгін қандай жоспар, бүгін қандай жұмыс тындырасыздар? Бүгін только көшелерді тазалау, кейбір жерлерді қалпына келтіру жұмыстары жүргізу болды, басқа жұмыс жоқ. Рахмет. Жалпы қазіргі таңда осы Масаншы, Сортөбе, Бұлар Батыр ауылындағы жағдай осындай. Барлық көшелердің барлығында тазарту жұмыстары жағдай қалыптасқан. Жұрт кәдімгі үйлеріне оралып, мынау санақтарын жүргізіп комиссиямен бірге үйме үй жүріп қазір шығындарын есептеп жатыр. Кейбіреулері тіпті үйлерін қалыпқа келтіруде жұмыстарын да бастап кеткен. Әзірге ақпарат осы. Рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Руслан Бақытбекұлы, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз.
Елордада аяз күшейді. Сынап бағанасы -29 градусқа дейін төмендеді. Қазгидромет мамандары бүгін еліміздің оңтүстігінде ауарайы жауын шашынды болады деп болжап отыр. Кей жерлерде бұрқасын көтерлі боран соғады. Шығыс аймақтарда желдің жылдамдығы 15-20 метрге дейін жету ықтимал. Алматы, Жамбыл, Түркістан және Қарағанды облыстарында көктайғақ болады. Ал Қызылорда, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Қостанай өңірлерінде тұман түседі. Күннің қолайстығынан еліміздің шығыс өңірінде жолдар жабылды. Атап айтқанда Алматы, Өскемен және Өскемен-Риддер тас жолының кей учаскелерінде қозғалысқа шектеу қойылды. Оның жалпы ұзындығы 187 шақырымды құрайды. Қазавтожол компаниясы жүргізушілерді жол ережесін сақтап, жылдамдықты асырмауға шақырып отыр. Одан соң төтенше жағдайлар қызметінің хабарламаларына құлақ асуды ескертеді. Жолдағы жағдайды 14.03 байланыс желісі арқылы білуге болады. Қызылордада кәсіпкерлер күріш бағасын негізсіз қымбаттатқан. Өңірде агротауар өндіру және өткізумен айналысатын бірнеше серіктестік өзара келісім аясында дақылдардың құнын 50%-ке дейін көтерген анықталды. Мәселен, өзіндік бағасына сай ақталған күріштің келісі орта есеппен 220 теңгеге саудалануы тиіс болса, бизнесмендер оны 330 теңгеден сатқан. Аймақта астық бағамының мұнша шарықтауына байланысты азық-түлік нарығына талдау жүргізген сала мамандары бәсекелестік қорғау заңнамасы бұзылғанын айтып отыр. Облыстың бастау шаруашылығы дақылымен қатар тауық еті мен жұмыртқа бағасы да қолдан көтерілгені әшкереленді. Абзал, ИК, Наймир, Жанарай, секілді жауапкершіліктері серіктестіктерінің Қазақстан Республикасы бәсекелестік қорғау саласына заңнамасы бұзушылық белгілері бар екендігі туралы хабарламалар берілді. Бөлшек саудадағы күріш өткізу бағасы орташа есеппен 250 теңгені құрап отыр. Егер де осы жағдай аталған субъектілермен қайталанған жағдайда Қазақстан Республикасы кәсіпкерлік кодексінің нормаларына сәйкес аталған субъектілердің іс-әрекеттеріне қатысты тергеу жұмыстары жүргізілетін болады. Қазақстанда әлеуметтік батон қымбаттауы мүмкін. Астықты қайта өңдеуші және нан пісірушілер одағы осындай болжам жасап отыр. Бұл туралы толығырақ іскердің сайдарында әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Ғазиза, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Нанмен бірге ұн да қымбаттауы мүмкін. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамыз. Қазақстанның астықты қайта өңдеушілер және нан пісірушілер одағының болжамына сай әлеуметтік батон 7-8 теңгеге қымбаттауы мүмкін. Одақтың басқарма мүшесі Мұқан Абдиевтің айтуынша, осы көктемде баға құбылады. Бұған қоса ұнның да бағасы 8-10 теңгеге өсуі әбден мүмкін. Алайда мамандар тауар құны бірден көтерілмейді деген пікірде. Өйткені үкімет бағаны тұрақтандыру мәселесін назарда ұстайды. Саладағы шикізат қоры да баршылық, бірақ өткен жылғы өнім сапасына байланысты оның бағасы қымбат. Айта кету керек, астық экспорты ұлғайған жағдайда шикізат көлемі біршама азаяды. Мысалы, 6-7 жыл бұрын біз Тәжікстанға 453 мың тонна ұн жіберетінбіз. Ал қазір бұл көрсеткіш 50 мың тоннаны құрайды. Жалпы 2019 жылы саладағы экспорт көлемі 1 миллион 45 мың тоннаға қысқарды. Мұндағы басты мәселе қосымша құн салығының қайтарымы аз, дейді астық өңдеушілер. Одақ мүшелерінің хабарлауынша, Орталық Азия нарығында астық экспорттаушы елдерге кедергі көп, сондықтан бәсекелестік тең емес. Десе де бүгінде елімізде 70 астық өңдеу кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Енді өңірлердегі нан бағасын шолып өтсек, тауар құны аймақтық тілшілердің ақпаратына негізделген. Еліміздегі бір бөлке нанның орташа бағасы 70 теңге. Ең арзан нан оңтүстік Қазақстанда, толығырақ нарықтағы баға айдарында. Таразда әлеуметтік нан бағасы 55 теңгеден 70 теңгеге дейін. Құнына қарай жіктегенде солтүстік Қазақстан екінші орында, астықты өңірдегі нан 61 теңге. Ал Қарағанды және Қызылорда облыстарында ол 3-4 теңгеге қымбат. Бірақ Орталық Қазақстанның кейбір сауда орындарында нан 70 теңгеге саудалануда. Еліміздің оңтүстігіне тоқталсақ, Алматы мен Шымкентте де сол баға 70-73 теңге. Ал Орал мен Өскеменде және бас шаһарда әлеуметтік нан бағасы 80 теңге.
ең қымбат нан Талдықорғанда 85 теңге. Өзге ақпараттарға ойыссақ, елімізде жасанды ақша көлемі азайған. Бұл туралы Ұлттық банктің баспасөз қызметі хабарлайды. Өткен жылы ел аумағында 5 миллион 786 мың теңгені құрайтын 1300-ден астам жалған банкнот анықталған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 6%-ке аз, дейді банк өкілдері. Ал ең көп анықталған жасанды банкноттар қатарында 2000 теңге, 5000 теңге және 10000 теңгелік қағаз ақша. Қаржы реттеуші мекеменің мәліметтері бойынша Алматы көшірме ақша жасауда көш бастап тұр. Мегаполисте 937 дана жалған ақша анықталған. Одан кейінгі орында Шығыс Қазақстан облысы және Нұр-Сұлтан қаласы. Америкалық Apple компаниясы Қытайдағы дүкендерінің жұмысын тоқтату мерзімін ұзартты. Бұл коронавирус індетінің таралуына байланысты, деп хабарлайды Bloomberg. Бұған дейін Apple елдегі 42 дүкеннің жұмысын 10 ақпанға дейін уақытша тоқтатқан болатын. Ал 7 ақпанда олар қайта ашылуға дайындалып жатқанын хабарлаған. Бірақ онда нақты күнді атамаған. Apple веб-сайтындағы ақпаратқа сәйкес, Қытайдағы дүкендердің көпшілігі осы аптаның соңына дейін жабылады. Компанияның хабарлауынша, дүкендер мен кеңселердің жұмысы денсаулық сақтау саласындағы сарапшылармен және билік органдармен ақылдасқаннан кейін қайта қалпына келтіріледі. Айта кетейік, Apple-дың интернет дүкені Қытайда жұмысын қалыпты режимде жалғастырып жатыр. Енді валюта бағамына тоқталсақ, Ұлттық банк белгілеген ресми деректер бойынша ақштың 1 доллары 379 теңге, ал ресей рублі 5 теңге 94 тиын. Евро 415 теңге 79 тиын, деп белгіленген. Мендегі жаңалықтар легі осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ғазиза. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысы Ақсауданының тұрғындары жол сапасын сынға алып, мәдениет үйі мен ауруханаға күрделі жөндеу қажет деп отыр. Әкімнің есептік жиында келгендердің қатарында баспанаға мұқтаж жандар да бар. Тақырыпты тілші тарқатады. Әлімер Жұмаділдаеваның баспана кезегінде тұрғанына бірнеше жылдың жүзі болды. Екі баласымен пәтер жағалап жүрген жалғыз бастана қоғамдық қабылдауға келді. Около 8 лет стою на очереди. Үй кезегіне тұрғаныма 8 жылға жуықтады. Соңғы 3 жылда кезегім жылжымады. 86-шы болып тұрған әлі сондай. Өз балаларымды өсіріп, жеткізу үшін пәтер керек. Жиында көтерілген тағы бір мәселе тас жолдың сапасына қатысты болды. Қазір аудан орталығымен өтетін Алматы-Өскемен автомагистралі күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Ал ауыл аралық жолдардың жағдайы көңіл көншітпейді, дейді тұрғындар. Осы жерден барлық сырттанқа дейін 38 километр, одан ары қарай 18 километр қопаға дейін. Жол қатынасы қиын. Қазір көктем кезде осы уақытта вообще қиын, жарамайды көктем кезде. Қыстайда кішкене қар жауып тексеріп қалған болмаса, халыққа қатынасы қиын болып кетті. Осы мәселе көтерілген, алдында да енді жасаймыз деген сол жасалмай тұр. Өткен жылы ауданда ақын Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдығы тойланған болатын. Осыған орай ауыл іші абаттандырылып, көшелер мен саябақтар жөнделді. Жұртшылық осындай ілкімді істердің жалғасы ретінде аудандық аурухананың жасалуын қалайды. Өйткені 1973 жылы салынған ғимарат күні бүгінге дейін күрделі жөндеу көрмеген. Барған сайын көріп жүреміз. Сол жердің өзінің жұмысшылары бірде линолеумын жамап жатады, бірде терезелерін жөндеп жатады, соны сыртын жөндеп жатады өз қолдарыменен. Сондықтан енді үкіметтің тарапынан кәдімгідей үлкен күрделі заманауи қалыпта жасалса екен деген ойдамыз біз. Бірінші мәселесі бойынша қазіргі уақытта проектный сметтің документация жатыр. Проектный сметтің документация бойынша командаға басылып тапсырма берді. Сонымен енді біз экспертизден шыққаннан кейін ұсыныс береміз. Баспана кезегінде тұрғандар үшін биыл 50 пәтерлік тұрғын үй бой көтереді. Сонымен қатар 3 мектепті салу үшін жобалау сметалық құжаттар жасалмақ. Екі ауылдың құбыры ауыстырылып, тұрғындар таза су тұтынатын болады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Көкшетауда полиция қызметкері 34 жастағы ер адамды жалданамен алып қалды. Оралда көлік ұрлығы жиілеп кеткен. Қолды болған темір тұлпарлардың дені шетелде тіркеліпті. Ал Павлодарда есірткі граффити арқылы насихатталған. Алда оқыс оқиға айдар.
Костанай облысында қар құрсауында қалған 35 адам құтқарылды. Бұл туралы аймақтың төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Құтқарушылар Тастауылына жақын маңдағы Арқалық Амантоғай тас жолында үш жолаушысымен қалған автокөлікті қауіпсіз жерге шығарған. Сонымен қатар Дәмді ауылына жақын жерде қарға батып қалған көлік керуені көмек сұраған. Құтқарылған 15 адамның екеуі бала. Төтенше жағдайлар қызметкерлері Арқалық қаласына келе жатқан жолда тағы 10 адамды эвакуациялаған. Соңғы күндері бас аяғы 35 адам құтқарылыпты. Олардың ешбірі медициналық көмекке жүгінбеген. Орал қаласында көлік ұрлығы жиілеп барады және қолды болған темір тұлпарлардың дені шетелдік тіркеудегі автомобильдер екен. Мәселен, 2017 жылы ұрланған 133 көліктің 9-ы Ресейде есепте тұрған болса, былтыр ұрланған 137 автомобильдің 68-і шекараның ар жағынан келіпті. Мұның себебін мамандар тиісті тіркеуге қойылмаған көліктерді қолдан қолға сатудың оңайлығымен әрі қосалқы бөлшек түрінде өткізудің жеңілдігімен түсіндіреді. Сонымен қатар, соңғы кезде көрші елден келген көліктердің арасында түрлі қаржы ұйымдарында кепілде тұрған және ұрланған көліктерде көбейіп кеткен дейді тәртіп сақшылары. Ресей мемлекеті болғаннан кейін келет, ол жақта угон мен заявлять етеді, іс қозғалған, ал бұл жаққа сол угон жасалған машина осы біздің Батыс Қазақстанның аумағында жүреді. Олар келет, ажақта менің машинамды ұрлап кетті дейді, сіздерде жүр дейді. Соны бізге ұстап беріп, беріңіздер дейді. Ал осындай жағдайлар жиі орын алады. Одан алып қойып, Ресей азаматтығымызды біз бере алмаймыз. Ол бізге уже біз тарапымыздан уже заңбұзушылық болып табылады. Көкшетауда өлімге бас тіккен 34 жастағы азаматты полиция қызметкері құтқарып қалды. Ол жаяу жүргіншілерге арналған көпірден темір жолға секірмек болып вагонның үстіне түскен. Батылдық танытқан полиция қызметкері оның ары қарай секіруіне жол бермеді. Оқиғаны сырттан бақылаған адам ұялы телефон камерасына түсіріп алыпты. Кейін оның солтүстік Қазақстан облысының азаматы екені белгілі болды және ішімдік ішкен. Тепсе темір үзетін жігіттің мұндай қадамға баруының себебі анықталу үстінде. Павлодар облысында есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасы көп қабатты үйлер мен ғимараттардың қабырғаларына салынған есірткі граффитилеріне қарсы күрес жариялады. Жыл басынан бері жасанды есірткі заттары саудаланатын мекенжайды нұсқайтын 47 граффити өшірілген. Жуырда қақпалар мен қабырғаларға сурет салумен айналысқан 30 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Есірткі заттарын жарнамалап жүрген қылғалам шеберенді қылмыстық жазаға тартылмақ. Полицейлер 2020 жылдан бастап электронды ақпараттық ресурстар арқылы жүргізілетін есірткі айналымына қатысты жазаның күшейтілгенін атап өтті. Мұндай әрекеттер аса ауыр қылмыс түріне жатады. Қолданылатын жазада қатаң 10-15 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылады. 2020 году вступили 2020 жылы Қазақстан Республикасының қылмыстық заңнамаларына өзгертулер мен толықтырулар енгізу заңы күшіне енді. Есірткі психотропты заттар мен олардың баламаларын және есірткі жасауға қолданылатын бұйымдарды жарнамалау мен насихаттау бойынша жаңа үлгі енгізілді. Аталған бап бойынша 3-ден 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылады. Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Қытайда коронавирустан көз жұмғандар мен вирус жұқтырғандардың саны күн сайын артып барады. Соңғы мәлімет бойынша қаза тапқандардың қатары 1016-ға жетті. Ал науқастардың дені 42500-ден асып түсті. Олардың көбі Қытай азаматтары. Бір күннің ішінде Хубэй провинциясында 103 адам жан тапсырып, 2000-нан астам тұрғынға коронавирус диагнозы қойылды. Қазір 1000-нан астам адам ауыр халде жатыр. Дәрігерлер 2000 науқас дертінен сауығып ауруханадан шыққанын хабарлайды. Қытай көшбасшысы Бейжің ауруханаларын аралап дәрігерлерімен кездесті. Си Цзиньпин мамандарымен аймақтағы жағдайды талқылап, індетпен күресіп жатқан ақ халаттыларға алғысын білдірді. Жағдайдың ушығып тұрғанын түсінемін, алайда эпидемияны тоқтату біздің қолымыздан келеді. Оған сенімдімін. Барлық медицина қызметкерлеріне Қытай коммунистік партиясы атынан еңбектеріңіз үшін алғыс айтамын. Айта кетейік, қауіпті вирус әлемнің 27 елінде тіркелген. Таяуда Ұлыбританияда жергілікті мектептердің бірінде бір қызметкер коронавирус жұқтырғаннан кейін мекеме жұмысын уақытша тоқтатты. Науқастың жуырда Қытайға барып келгені анықталды. Сонымен қатар Брайтондағы медициналық орталық қызметкерінен де коронавирус диагнозы қойылды.
Польшада Сабрина дауылынан бір әйел мен қыз бала қаза тапты. Тағы екі адам жарақат алды. Жел таудағы демалыс орнының шатырын шырып әкетіп, адамдардың үстіне құлаған. Бұдан бөлек құтқарушылар табиғат апаты кезінде 1000-нан астам тұрғынға түрлі көмек көрсетті. Сағатына 140 шақырым жылдамдықпен соққан дүлей жел талдар мен электр бағаналарын құлатып, көптеген көлікті аударып тастады. Ел аумағында 120 мың адам жарықсыз қалды. Табиғат апаты аймағында мектептер жабылған. Европаның Нидерланд, Германия, Словения, Швеция, Чехия елдерінде де осындай жағдай. Бразилияның Сан-Паулу қаласында жаңбыр шелектеп құйып, шаһарды су басты. Тасқыннан көптеген жолдар су астында қалып, көлік қатынасы тұралаған. Табиғат апатына байланысты шаһардағы 40 мектеп уақытша жабылды. Нөсерден Сеяте және Пиренойш өзендерінің суы көтеріліп, тасып жатыр. Әзірге табиғат апатынан жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Қазір су басқан аудандарда іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Менің Сан-Паулуда тұрып жатқаныма 22 жыл болды. Бірақ жаңбырдың қазіргідей селдетіп жауғанын алғаш рет көруім. Барлық пойыздар тоқтап, адамдар жұмыстарына жете алмай жатыр. Идлипте Сирия үкіметінің армиясы оқ атып салдарынан Түркияның 5 әскері қаза тапты. Тағы 5-еуінің жарақатталған. Бұл туралы Түркия қорғаныс министрлігі хабарлады. Сондай-ақ ведомство жауап ретінде сириялық әскери нысандарға қарсы шабуыл жасаған мәлімдеді. Айта кетейік, соңғы уақытта Идлиптегі шилен сушыға түсті. Бұған дейін 3-ші ақпан күні шабуылдан 8 түркиялық әскерилер көз жұмған еді. Режеп Тайып Ердоған Сирия тарапын Идлиптегі бақылау бекеттері маңынан кетуін талап етті. Өтпеген жағдайда өңірді басып алу операциясын бастаймыз деп отыр. Бақылау бекеттері 2017 жылы Ресей, Түркия, Иранның ортақ келісімі аясында құрылған еді. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу арнамыздан алыстамаңыздар. Насалық астронавт Кристина Кук әйелдер арасында ғарышқа ұшу ұзақтығы бойынша рекорд орнатып жерге оралды. Ол 328 күн 14 сағатын ғарышта өткізіпті. Гардиан басылымының тілшісі Эстер Эдлидің жазуынша осыдан бір жыл бұрын Союз МС-13 кемесімен ғарыш сапарына аттанған Кук 6 ақпанда ресейлік Александр Скворцов және италиялық Лука Пармитаномен бірге қазақ жеріне табан тірепті. 41 жастағы астронавт журналистерге берген сұхбатында қатты шошса да, бақытты екенін айтып, ағынан жарылды. Былтыр 12 наурызда борт инженер ретінде ұзақ сапарға аттанған Кук, ғарышта 288 күн өткізген америкалық Пегги Витсонның рекордын жаңартты. Ал ерлер арасындағы рекорд 14 ай ғарыш көгінде қалықтаған ресейлік Валерий Поляковқа тиесілі. Осы сапарында жерді 5248 рет айналып ұшқан Кук тәулік сайын таңның атқаны мен күннің батқан сәтін 16 рет тамашалап 223 миллион шақырымды артта қалдырыпты, деп жазады автор. Солтүстік Каролинада инженер-электромеханик болған Кристина Кук кейін ғарыш қондырғыларын жасап шығаруға атсалысты. Ол ғарыш сапарында Альцгеймер мен Паркинсон дертін емдеуге қажетті ағуызды қалай өсіруге болатынын зерттеді. Америкалық астронавтың сөзінше, әрбір адам жынысына қарамастан ұнаған мамандығын меңгере алады. Алайда статистикаға сүйенсек, ғарышқа 560 ер адам аттанса, ғарышкер қыздардың саны 70-ке де жетпейді екен. Үндістан зорлық зомбылықпен қалай күреседі? CNN телеарнасы Делидегі Америка елшілігінде оқыс оқиғадан кейін осы туралы материал дайындапты. Айта кетелік, әлдебір арамза елшілік аумағында 5 жасар қызды зорлап кеткен еді. Мұндай қылмыстар Үндістан қоғамын дүрсілкіндіріп тұрады, дейді арна тілшілері Манвина Сури мен Тара Джон. Полицияның дерегінше бейкүнә бүлдіршін елшілік қызметкерлерінің үйінің маңында ойнап жүрген. Сол кезде оны көршілердің бірі алдап шақырып алып, арам ойын іске асырыпты. Жапа шеккен балдырған елшілік жұмысшысының қызы болып шықты. Өзін жәбірлеген 25 жастағы қылмыскерді ол жазбай таныған. Кейін күдікті қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды, деп хабарлайды CNN. 2012 жылы Делидегі арамзалар қорғансыз қызды топтасып зорлағаннан кейін Үндістанның әлем алдындағы абыройы айрандай төгілді. Осы сұмдықтан кейін заңға түзетулер енгізіліп, зорлық көрсеткендерге берілер жаза
күшейтілді. Заңның жаңа нұсқасында қылмыскерлерге берілер жаза мерзімі ұзартылды. Ал жәбірленуші 12 жасқа толмаса, зорлаушының өлім жазасына кесілуі де мүмкін. Ресми тіл мәртебесін жоғалтқан ағылшын тілі енді Еуроодақта бұрынғыша үстемді құралама. Халықаралық франкофония ұйымының бас хатшысы Луиза Мушикевабо осы мәселе туралы өз ойын білдірді. Оның пікірін француздық Монт басылымынан оқияласыздар. Еуропалық кеңес пен комиссия құжаттарының 90%-тен астамы, сондай-ақ еуропалық мекемелердің ауызша хабарламаларының көбі ағылшын тілінде. Сонымен бірге ағылшын тілі Еуроодақ азаматтары сөйлейтін негізгі тілдердің ішінде 17-ші орында тұр. Брекзит тілдік тепе-теңдікті сақтап, Еуроодақ құрылымдарында енді француз тіліне басымдық береді, дейді Мушикевабо. Мақала авторының болжамына сүйенсек, Еуропалық одақтағы 27 мемлекеттің 19-ы француз тілін мойындайды, және 130 миллион еуропалық осы тілді жақсы меңгерген. Демек, француздардың айы оңынан туайын деп тұр. Қайран менің өз үйім, кең сарайдай боз үйім. Немістің Стерн журналының тілшісі Даниэль Бакир бүгінде бұл түсініктің өзгергенін жазады. Осылайша тұтас бір буынға баспанасының бар жоқтығы маңызды емес көрінеді. Еуропаның 15 еліндегі 15 мың адамға жүргізілген сауалнама көрсеткендей, адамдардың дені пәтер немесе жер телімін сатып ала алмайды. Сондықтан олар ақша жинағаннан гөрі саяхатқа шыққан дұрыс деп шешіпті. Мысалы, Германия халқының 1/3 ғана тұрғын үй сатып алуды жоспарлайды екен, ал 43%-ы ешқашан жеке үй сатып ала алмайтынын біледі. Тағы 22%-ы үйлі болуға ұмтылмайды да. Сауалнамаға қатысушылардың дені өзінің сүйікті ісі бар екендігін, бала тәрбиелеу, оқу немесе пәтер жалдауға алған несиесін төлеу маңызды екенін айтыпты. Хабарымызды жалғастырамыз, ары қарай көретіндеріңіз. Біріккен ұлттар ұйымы Түркістан облысының студенттеріне қолдау көрсетті. Бұл болашақта электр қондырғыларын құрастырумен айналысатын жастарға үлкен серпіліс болмақ. Қазақстандық 4 биатлоншы ұлттық құрамадан шеттетілді. Спортшылар республикалық және халықаралық жарыстарға қатыспайды. Бұған не себеп? Белгісіз дертке шалдыққан ақтөбелік тұрғын қоғамнан көмек сұрап отыр. Үш жыл бұрын бас ауырып ем қабылдаған Татьяна Чаусованың кейін құлағы сырқырап, елордада бірнеше рет операция жасатқан. Алайда бұдан кейін жағдай жақсыра қоймапты. Демдеп енген дерт тамағымен таңдайында зақымдаған. Ауруына шипа іздеп амал таусылған үш балалы ананың ендігі үміті шетелде ем алу. Дерті жанына батқан Татьяна Чаусова кезекті рет кешенді ем қабылдауға дайындалып жүр. Үш жыл бұрын кенеше жабысқан ауру 38 жастағы келіншекке маза бермеген. Осы уақытқа дейін Ақтөбенің 2-1-де ауруханасында жатып, елордада бірнеше рет операция жасатқан. Алайда денсаулығы жақсара қоймапты. Сами мы обследовались и в Оренбурге, и в Челябинске. Біз Орынбор, Челябі, Мәскеу қалаларындағы емдеу мекемелерінде де болдық. Бірақ ешкім бізге ем тағайындамады. Себебі нақты диагнозы қойылған жоқ. Күдік туғызған ауру түрлері де расталмады. Туберкулез де, онкология белгілері де анықталмады. Талай емдеу мекемелерінде болған Татьяна енді қайдан шипа табарын білмейді ал. Ал әлеуметтік желі арқылы оның жағдайын естіген жерлестері қолдан келген көмектерін аяған жоқ. Дегенмен елімізде ем жүргізу тегін болғанымен көрші Ресейде сырқат түрін анықтау үшін біраз шығындалуға тура келген. Сондықтан несие алған кездері де болыпты. Ал отбасында анасының аяққа тұруын күтіп отырған үш бала бар. Мұндай жағдайға тап болғанымызға үш жылдан асты. Бұрын дені сау кезде жанұяның жағдайын көбінесе Татьяна көтерген еді. Жұмыс істеп балаларын тәрбиеледі. Алайда дерті анықталмаған соң қандай ем жүргізу керектігін де білмейміз. Кореяда жақсы жағдай жасалады дегенді естідік. Мүмкін көмегі болар деп үміттенеміз. Қазір Татьянаның жағдайын ақтөбелік дәрігерлер бақылауға алған. Құлағынан өзге таңдайының да бір бөлігі зақымдалған. Соның салдарынан көз бен мұрын айналасында өзгеріс пайда болыпты. Денсаулық сақтау басқармасындағылар науқастың сауығып кетуі үшін бар мүмкіндіктің жасалатынын айтады. Бұл бағытта тиісті министрлікпен де байланыс орнатылған. Қазіргі таңда жарасы таза, ары қарай осы дефекті жабу мәселесі, пластика жасау мәселесі осы Астана, Алматы қаласының орталықтарында жүзеге асыру бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бірақ енді мына науқастың туған туыстары негізінен оңтүстік Кореяға барамыз деген
мүмкіндерін айтып жүр. Сондай, енді оның барлығы заң жүзінде жүзеге асыру керек. Ондай сұрақтың шешіліп қалуы мүмкін. Таяу күндері науқас медицина орталығына жатқызылатын болды. Әзірге жергілікті жерде ем алмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Аутизм дертіне шалдыққан адамға медициналық ем-доммен қоса психологиялық жаттығулар үздіксіз көрсетілуі керек. Сонда ғана нәтиже болады. Өскеменде аутизмге шалдыққан балаларға арналған мектепке дейінгі мекеме мамандары осылай дейді. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бойынша ашылған орталықта бүгінде 50-ге жуық бала бар. Оларға 23 маман қызмет көрсетеді. Ең негізгісі әрбір бүрілдіршін науқас дәрежесіне қарай психологиялық және коррекциялық жаттығулардың бірнеше түрін кезең-кезеңмен өтеді. Дефектологтарға АҚШ, Польша және Ресейдің осы саладағы білікті мамандары келіп, үнемі тәжірибесімен бөлісіп тұрады. Арнайы балабақшаны өз қаражатына ашқан өскемендік кәсіпкер болашақта үлкейтуді ойлап отыр. Өйткені аймақта тек аутизмге шалдыққан балаларға жүйелі қызмет көрсететін мұндай мекеме жоқ. Ал орталықтың жұмысы ата-аналардың көңілінен шығып отыр. Балам вообще не отырмайды оны, секіріп жүргені, секіріп жүреді оны. Вообще болған жоқ болады, тыңдамайды оны. И қазір өте жақсы болып қалдық. Біз бес алдыға кеттік, өте жақсы болып қалдықпыз. Өте көп баладар, бәрі де ауылда вообще үйде отыр, бәрі баладар. Сондықтан көбірек жасаса, ауылды жақта да жасаса, осында да көбірек жасаса, жақсы болар еді. Это очень-очень поддерживает семьи, которые... Мұндай орталық аутизмге жалдыққан баласы бар отбасыларға өте үлкен қолдау. Екіншіден баланың дертінен сауығып, басқа 12 мүшесі сау бүлдіршіндердің қатарына қосылу үшін біздің мамандар бар күшін салады. Ол үшін ата-аналармен де бірге жұмыс істейміз. Өйткені бұл төзім мен табандылықты талап ететін коррекциялық методиканың ең жетілген түрі. Биыл Шардара қаласының халқы көгілдір отынның игілігін көреді. Осыдан 3 жыл бұрын құрылысы басталған номер 18-ші газ тарату станциясының жұмысы толық аяқталып, мемлекетті қабылдаудан өтті. Қазір қаланың ішімен іргелес жатқан елді мекендерге газ құбыры тартылуда. Нәтижесінде биыл Шардара қаласынан бөлек тағы да 11 елді мекен табиғи газға қосылады деп күтілуде. Бұл аудан орталығына жақын орналасқан Жаушығым елді мекені. Мұнда 300-ден астам отбасы тұрады. Ауылға жақында тіршілік нәрі келді. Көшелерге асфальт төселіп, жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Алайда көгілдір отынға әлі күнге қол жеткізе алмай келеді. Бірақ ауыл тұрғындары жақсылықтан үмітті. Газ жоқ, сол қаладан құйдырып әкелеміз. Енді келеді деп отыр ғой, 20-шы жылы келіп қалар деген үміттеміз. Осы газ ғой, басқасы барлық жақсы, асфальтымыз бәрі жақсы. Үш айдың көлемінде болды судың аққанына, қазір рахат болып қалды. Үйде де ағады, краннан да ағып атыр. Шардар ауданда бір қала 10 ауылдық округ бар. Бүгінгі күні аудан халқының 17%, яғни 3 елді мекен ғана табиғи газ көзіне қосылған. Наурыз айында тағы да 6 елді мекенге газ кіреді деп жоспарлануда. Ол кезде аудан халқының 34% көгілдір отынға қол жеткізеді. Осыдан 3 жыл бұрын ауданда номер 18-ші газ тарату станциясының құрылысы басталған болатын. Өткен жылдың қараша айында сол станцияның құрылысы толық аяқталып, мемлекеттік қабылдаудан өтті. Қазір жауапты мекемеге өткізіп беру, құжаттандыру жұмыстары жүріп жатыр дейді мамандар. Жоба құны 2,9 миллиард теңге, республикалық бюджеттен қаржыландырылған. Алдағы 1-2 айда 80 мың тұрғыны бар Шардара қаласы мен іргелес жатқан ауылдар да өркениеттің игілігін көре бастайды. 6 мөлтек ауданның проектісі қазір дайын. Облыстық энергетика басқармасына қазір ұсынып отырмыз осы нелерді. Мынау алдарыңызда тұрған нысан, жаңа айтқандай ГРЭС 18, бұл қуаттылығы 50 мың кубометр сағатына. Бұл жалғыз осы Шардара қаласы емес, Шардара қаласының төңірегіндегі 11 елді мекеннің газдандыруға толық қуаты жетеді. Станциядан шаһардың іргесіне дейін 39 шақырымдық магистральды газ құбыры тартылған. Қазір қаланың ішімен іргелес жатқан елді мекендерге желі тарту жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы 2023 жылға дейін аудандағы 21 елді мекеннің барлығын толық газбен қамту көзделуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Түркістан облысының студенттері энергия үнемдегіш технологиялардың тілін меңгеруде. Оларға мұндай мүмкіндікті Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы сыйлап отыр. Халықаралық ұйым Кентаудағы Қазақ-Неміс политехникалық колледжіне 4-1 стенд орнатып берді. Бұл болашақта электр қондырғыларын құрастырумен айналысатын жастарға үлкен серпіліс болмақ. Енді студенттер осы зертханада түрлі тәжірибе жасайды.
Энергия үнемдеудің әдіс-тәсілдерін үйренеді. Бұл Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының әлеуметтік жобасы. Ал неге дәл осы оқу орны таңдалды дегенге келсек, Қазақстанда тұтынылатын барлық электр энергиясының 48% трансформаторлар мен электроқозғалтқыштардың үлесінде екен. Сол үшін 2017 жылы трансформатор өндіретін кәсіпорын энергия тиімділікті арттыру бойынша меморандумға қол қойылған. Енді міне сол өндіріске кадр даярлаумен айналысатын оқу орнына да үлкен сенім артылды. Үш фазамен кеп тұрған тоқты біз өзгерте аламыз. Автотрансформатор деген бізде трансформатор бар. Сол арқылы біз тоқ күшін өзгертіп, біз кәдімгі үйлерге, ауылдарға оның напряжениесін азайтып бере аламыз. Осы стендтер арқылы студенттер жаңағы әртүрлі зертханалық жұмыстарын орындайды. Яғни жаңа трансформаторлардың пайдалы әсер коэффициенттерін өлшейді, шығындыларын есептей алады. Ұлыбритания астанасында білім алып жатқан қазақстандық студенттер үшін бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Шарада отандық компания өкілдері жастарды жұмысқа шақырып, қызметке орналастырудың қыр-сырымен бөлісті. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Дәулет Батаев әлемнің озық оқу орындарының бірі UCL университетінің студенті. Оқу шығындарын атанасы көтереді. IT саласының болашақ маманы қазірдің өзінде Америкалық инвестициялық банктің Лондон қаласындағы өкілдігіне жұмысқа шақыру алып үлгерген. Университет бітіргеннен кейін Қазақстанда көп нәрсе бітіре ала жасалмайын деп ойлаймын. Бірақ мен осы жерде тәжірибе жинасам, және де әрбір басқа компанияларда жұмыс жасап, Қазақстанды дамытып, өзінің үлесін қосқым келеді. Құнды кадрлер Қазақстанға бүгін керек. Осы мақсатты көздеген отандық бірнеше компания өкілдері Лондонға ат басын бұрды. Олар қаржы, мұнай, құрылыс және басқа да салалар бойынша маман іздейді. Бұдан бөлек біз Назарбаев университетімен де жұмыс істейміз, бірақ мұнда халықаралық білімі бар магистранттар мен докторанттар шоғырланған. Және біз өз компаниямызға жоғары сапалы мамандарды тартқымыз келеді. Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігі мен PhD студенттер қауымдастығының бұл үшінші жыл қатарынан өткізіп отырған шарасы. Алдыңғы жәрмеңкелерде 10-нан астам жас маман жұмысқа тартылып, 20-дан көбі кадрлік резервке алынған. Ұлыбританияда оқып жатқан қазақстандық студенттерге деген сұраныс жоғары. Инженерия, қаржы және заң саласы бойынша білім алып жатқандарға қызығушылық артып отыр. Бұл жылы жәрмеңкеге қатысуға ниет білдірушілердің саны көп болды. 130-дан астам студент бағын сынау үшін Лондонға жиналды. Олардың арасында өз қаражатына оқып жатқандармен қатар болашақ бағдарламасымен білім алып жүрген студенттер де бар. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Енді назарларыңызға мәдениет жаңалықтарының топтамасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Форте Трио мемлекеттік триосы Астана опера театрының камералық залындағы концерттер сериясын жалғастырады. Музыканттар елордалық өнерсүйер қауымға «Чарующая Франция» концертін ұсынды. Кеш барысында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Бибігүл Жанұзақ пен Азамат Жылтыркөзовтің орындауында Марис Равель мен Эрнест Шассонның туындылары тарту етілді. Біздің концерттерге шетелдік азаматтар көптеп келетіндіктен біз міндетті түрде қазақ авторларын шығармаларын орындаймыз. Мәселен, бүгін қазақ композиторларының триоға арнап жазған туындылары шырқалады. Оның арасында Абайдың музыкасы бар. Биыл біздің ұлы ойшылымыздың мерейтойы тойланып жатыр. Сондықтан біздің отандастарымыздың музыкасын алғаш рет тыңдағалы тұрғандардың барлығына кеш бағдарламасы қызықты болады деген сенімдемін. Ұжым құрамында Тимур Орманшеев, Динара Базарбаева Сахаман, Мұрат Нарбеков сынды көптеген халықаралық байқаулардың лауреаттары атанған аспапшылар бар. Аталған ансамбль Қазақстанның намысын ең беделді фестивальдермен әлемдік деңгейдегі алаңдарда қорғап келеді. Музыканттар талғампаз тыңдарманды барокалық музыкадан джазға дейін, классикадан заманауи композицияларға дейін қамтыған бірегей репертуарымен үнемі таңғалдырады. We'll be right back.
Алматыда Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының сахнасында саусағынан саз төгілген жас композитор Рахатби Әбдісағиннің авторлық музыка кеші өтті. Дарынды өнерпаз тыңдарман қауымға «Капля вечности» деп аталатын концерттік бағдарламасын ұсынды. Симфониялық музыка кешінде Қазақтың Моцарты өзінің таңдаулы деген жеті туындысын орындады. Әрине, бұл менің симфониялық туындыларымның азғана бөлігі. Бүгін орындалатын шығармалар арнайы концерттің тұжырымдамасына сәйкес таңдалып алынды. Дирижер Ерболат Ахмедияров, сондай-ақ шақырылған солистер өнер көрсетеді. Концертте менің белгілі симфониялық туындыларым орындалады. Рахатби Әбдісағин 10 жасынан музыка жаза бастаған, және көптеген беделді халықаралық байқаулардың лауреат атанды. Өнерпаз 100-ден астам музыкалық шығарманың авторы болып табылады. Жас композитор жыл сайын 24 елден 200-ге жуық әлемге әйгілі музыканттар мен педагогтар қатысатын Чайковский атындағы жасөспірімдер конкурсының қазылар алқасының тұрақты құрамына енген. Айта кетейік, жас таланттың гастрольдік сапары еліміздің өзге де өңірлерінде жалғасатын болады. Алдағы күндері Нұрсұлтан және Атырау қалаларында симфониялық музыка кешін беру жоспарланып отыр. Алматыда кезекті рет квестория кеші өтті. Ерекше форматтағы қойылымда берілген сюжетке қарай белгілі бір кейіпкерлердің рөлі сомдалады. Бұл жолы актерлер бразилиялық сериалдардың атмосферасын келтіру керек болды. Все люди придут, получат свою роль. Келген адамдар өз рөлдерін бөліп алады. Кейін ойын барысында қолданылатын арнайы реквизиттер беріліп, міндетті түрде ұстану керек ойын техникасы белгіленеді. Квесторияның негізгі мақсаты – өткізілген уақыттан барынша ләззат алу, ал бұл ойнайтын адамдардың өздеріне тікелей байланысты. Квестория ойыны Алматыда алғаш рет 2013 жылы ұйымдастырылған болатын. Қазіргі таңда бұл сауықтың түрі қала тұрғындарының топпен барып уақытты қызықты өткізуге болатын сүйікті ойындардың біріне айналды. Процесс барысында қатысушылар өз коммуникативтік қабілеттерін дамытып, іс-әрекет пен оның нәтижесі арасындағы өзара байланысты бақылай алады. Ойынға ену үшін актерлік шеберліктің аса қажеті жоқ дейді авторлар. Бастысы рөлдің мәнін түсініп, қалғанын импровизацияға салуға болады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 15 ақпан күні Семей қаласында Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театрында «Үйлену» қойылымы ұсынылады. Тараз қаласында 15 ақпан күні балаларға арналған «Кристофер Винни-Пух и его друзья» спектаклінің көрсетілімі өтеді. Дәл осы күні Шығыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрының труппасы «Тетки или авантюрная семейка» спектаклін ұсынады. Елордада ерекше көрме ұйымдастырылмақ. Коллекционер Ерлан Бареновтың бастамасымен сирек кездесетін ретро-көліктер көрмесі өтеді. Қала тұрғындары мен қонақтарының назарына шығыс аспан астында жарты ғасырдан астам тарихы бар автомобильдер ұсынылады. Тілші материалында. Бас шаһардағы бұл шеберханада еліміздің түпкір-түпкірінен табылған ескі көліктер жөнделеді. 10 шақты адам қызмет ететін кәсіпорында жұмыс күні-түні тоқтамайды. Ұсталардың айтуынша, бір көлікті қалпына келтіруге кемінде бір жылдан астам уақыт кетеді. Рамадан бастап жинаймыз, көлікті әкелеміз, андай саймандардың бәрін әкеп жуып тазалап, құраймыз. Рамадан қоясы, рамысынан бастап көлікті жинап, соның бәрін етеміз. Өзіміздің сваркалайтын кісілеріміз бар, краскалайтын адамдарымыз бар, художникіміз бар, осынша слесарларымыз бар. Сол бәріміз бірігіп, сол іске қосамыз сол көліктерді. Бұл КАЗ-93 көлігі. Бір жарым жылдан астам уақыт бойы жиналған темір тұлпар қазір іске жарап тұр. Бейжің-Париж халықаралық ретро-раллиінде шетелдіктерді таңғалдырған көлік енді елордалықтардың назарына ұсынылады. Заводтан шыққандай оталар, ешқандай ақау жоқ. Өзі несімен, жаңағы істеген мотордың өзі істеуінде де ешқандай ақау жоқ. Совет үкіметте қалай жүрді, сондай болып шығарғанбыз ғой міне. Бәрі істе қосылды, жүріп тұр. Алайда бұндай ескі темір тұлпарларды қалпына келтіру оңай шаруа емес. Кей кездері бөлшектерін шет елдерден алдыруға тура келеді. Запчастарды снабженесі жеткізіп беріп тұрады. Қостанай облысына келеміз, сәпчестерді.
Павлодардан, Петропавловскден, Казахстанның түпкі-түпкілерінен осының машинның запчастарын жинаймыз. Общий жинаған машиндарымыздың саны 9, но 10 машин жинаватқандарымыз. Елорда тұрғындары мен қонақтары ретро-көліктерді сәуірдің бірінен қарашаға дейін тегін тамашалай алады. Әйгерім Бейсенбі, Өмір Бегеземов, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.